Нұрпылаза қонақ үйінде өтетін жыл сайынғы көрме жәрменке тағы да есігін ақтаулықтар үшін айқара ашты. Ұйымдастырушылары бұл жолы қала тұрғындары мен қонақтарына сан алуан қазақстандық және шетелдік тауарларды ұсынуда. Мұнда тұтынушылар үшін өнімдерге де таңдау мол, яғни жоғары сапа, қолжетімді баға. Көрме жәрменке 23 желтоқсанға дейін жалғасады. Келесі сюжетте толығырақ. Киім-кешек, зергерлік бұйымдар, тіл үйірер тәттілермен бал, түрлі емдік шайлар мұның барлығын Ақтаудағы Нұрплаза қонақ үйіндегі көрме жәрменкеден табуға болады. Мұнда 50-ге жуық кәсіпкер қолжетімді бағада тауар ұсынып отыр. Мәселен, Үндістаннан гауһартастар, Пәкістаннан түрлі шекелер, Монғолиядан тоқыма өнімдері, Ресей, Дағыстаннан жоғары сапалы күміс алтындар әкелінген. Ақтау қаласында Нұрплаза отелінде өткізіп жатқан жыл сайын өтетін көрме жәрменкесін өткізіп жатырмыз. Осы тұрғындарын шақырамыз, келіп кетіңіз, сағат 10-нан кешкі 8-ге дейін жұмыс атқарамыз. Биыл 50 шақты компаниялар келді. Ол тек қана қазақстандық емес, даже басқа елдерден келіп отыр. Пакистан, осы жолы Индиядан келіп отқан, Дагестан жақтан, Ресей жақтан компаниялар қосылды. Баға жағынан енді нарықта қарағанда кішкене төмендеу. Мында жеңілдіктер болады. Вот. Соңғы күні енді келмей, міне 5 күн болатын көрме жәрменкесіне келуге кеңес беремін. Ұйымдастырушылар биылғы жәрменке келушілерді өнімдердің бағасымен және бірегейлігімен қуантады деп отыр. Мәселен, көрмеге ақтөбелік зергер Болат Атыраубаевтың қол өнер бұйымдары қойылған. Шебер 30 жылдан бері жоғары сападағы табиғи тастар мен таза күмістен ғана қазақа шекелерді жасайды. Сатылымға ерекше үлгідегі сақина, алқа, өңіржиек, сырғаның түр түрі қойылған. Киелі Маңғыстау жерінде өте көп тұтынушылар бар. Көпсі білет түсінет на қазақи бұйымдарымыз таза күмістен жасалғаны кейін бұл бір мұра болып қалатын заттар ғой. Жыл сайын келіп тұрамыз көрмеге, өзіміздің тұрақты тұтынушыларымыз түсінеді, келеді. Сосын бұйымдардың бәрін сапасы өте керемет. Келіңіздер, бұйымдардың бағалары әртүрлі. Мысалы, сақиналар 40-50 мыңнан басталса, на қыз жасау деген топтаман алып келдік. Ол бір 500-700 мыңға дейін барады. Ол қыз жасау тұрмысқа шығатын қызға дайын бұйымдар. Таза күміс бәрі сапасы өте керемет. Жәрменкеде сырт киімдер мен косметика, иіс сулардың түр-түріне жүннен жасалған кәжекелер мен орамалдарға таңдау мол. Сатып алушыларға таза былғары сөмкелер мен жергілікті өндірушілердің де өнімдері ұсынылады. Оған қоса сәттілік, табыс, денсаулыққа оң әсерін тигізетін бұйымдарды да көрме жәрменкеден табуға болады. Мы приехали из Астаны. Біз Астанадан келіп тұрмыз, феншуймен 20 жыл болды айналысып жүргенімізге. Біздегі тауарлар әлемнің әр жерінен әкелінеді. Мәселен, бізде Сингапур, Таиланд, Малайзия, Бали сияқты түрлі елден келген ерекше бұйымдар бар. Армандардың орындалуына, денсаулықтың жақсаруына, бақытты ғұмыр кешуге арналған тастар мен әшекей бұйымдарға таңдау мол. Келіңіздер, бізде барлық тауар тексерілген және жақсы нәтижеге қол жеткізетініне сенімдімін. Жыл басынан 4-ші рет өткізіліп жатқан шара қала тұрғындары мен қонақтары үшін таптырмас мүмкіндік. Өйткені ерекше кәдесыйлар сапалы ыдыс аяқ сияқты үйге қажетті дүниелерге қол жеткізе аласыз. Айта кетейік, көрме жәрменке 19-23 желтоқсан аралығында таңғы 10-нан кешкі 8-ге дейін Нұрплаза қонақ үйінде өтеді. Гүлайна Мерген, Амангелді Тұрахмет, Дидар.